Биогумус микро және макроэлементтермен байытылған 100% органикалық таза өнім. Биогумус ауыл шаруашылығында егіннің барлық түріне қолданылатын табиғи жер бетінде теңдесі жоқ сапалы тыңайтқыш. Биогумус төрт түлік малдың барлығының қиынан калифорниялық қызыл құрттар арқылы өндірілетін, құрамында ешқандай химиялық қоспасы жоқ өнім. Биогумус еліміздің тозығы жеткен егін жерлерінің иммунитетін қалпына келтіретін тыңайтқыштың бірегей түрі. Биогумус жылы жайларда және ашық далаға егілген егіндерге таптырмайтын сапалы органикалық тыңайтқыш. Биогумус қолданған диқандардың барлығы бұл тыңайтқышқа зор баға беруде. Қазақстанда енді қолға алынып келе жатқан нарықта бәсекелестігі жоқ. Осы кәсіптің алғашқы өндірушісі болыңыз. Егер де сіз ауылдық жерде жұмыс таппай, ақша табудың жолын қарастырып жүрген болсаңыз, бұл кәсіп сіздің мақсаттарыңыздың жүзеге асыруға зор мүмкіндік. Шығарған өнім биогумус ауыл шаруашылығы саласында үлкен сұранысқа ие. Осы кәсіпке қызығушылық танытсаңыз, біз сізге бұл кәсіптің қыр-сырын ақысыз үйретеміз. Ендеше уақыт жоғалтпай өз шаруашылығыңызды бастаңыз. Еліміздің алдыңғы қатарлы биогумус өндіруші кәсіпкеріне айналыңыз.